Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы сәулеткерлік және өнер ескерткіштері туған өлкенің дерек көздері деп аталады. Бүгінгі лекциямызда, яғни дәрісімізде қарастыратын сұрақтар, бұл жалпы сәулеткерлік өнері немесе архитектура, оның түсінігі, архитектураның қалыптасу кезеңдері, Қазақстан территориясындағы ірі архитектуралық ескерткіштер және Батыс Қазақстандағы, яғни өзіміздің өлкеміздегі сәулеткерлік және өнер ескерткіштері және олардың осы өлкетанудағы рөлін қарастырамыз. Бірінші мәселені айтпас бұрын, жалпы осы архитектура сәулет өнері деген нәрсе. Яғни архитектура сәулет өнері бұл құрылысты жобалау, салу, оған көркемдік бейне беру өнері болып саналады. Ал латынша жалпы тілдің шығуы, архитектура сөзінің шығуы латынша архитектура, ал грекше архитекшн, яғни бұл құрылысшы деген мағынаны береді екен. Яғни бұл сөз сонымен адамзаттың қалай қоғамы қалай дамыды, адаммен бірге, адамның тұрмысымен бірге қалыптасқан өнер десекте болады. Себебі адам күн көрсе үшін ең алғашында үңгірде тұрса, сол үңгірден шығып оны қонысқа айналдырды. Яғни тұрғын жайға айналдырды. Сөйтіп алғашқы олар өздерінің құрылысын салды. Кейіннен бұмен қоса олар адамдар өлген кезде оны жерледі, екінші бір жерге апарды. Және оны да тікелей жерлеп тастаған жоқ, оны да қоршап, көмкеріп, қоршау құрылыс тұрды. Сонымен қатар адамдар өзінің шаруашылығында күнделікті тұрмысына қажетті нәрселерді жасады. Атап айтсақ, су тартатын канал тұрғызды. Әрине ол берілді ғасырларда, бірақ соның барлығы сол палеолит, мезолит, неолит дәуірлерінен басталған болды. Яғни түр-түрі бойынша Европада орналасу бойынша, Қазақстандағы кездесуі бойынша, түрлері бойынша ол бірнеше осындай ежелгі құрылыстарды атаймыз. Мысалға ірі тастардан қаланған, мысалға мынау кромлехтер деген бар екен Европада, иә? Менгірлер деген бар, дольмендер деген бар. Міне қазір оның суретін көрсетсек, сіздерге мінекей менгірлер деп отырғанымыз ірі-ірі өңделмеген тастарды тұрғызу. А дольмендер деп отырғанымыз бұл да сол жерлеу құрылыстар ретінде үлкен-үлкен тастармен қоршау салу. Мұндай дольмендер көбіне Европа жерлерінде кездеседі. Және мына кромлехтерді ерекше айтып кету керек, мына неолит қола дәуірінен жататын дөңгелеген шеңбер тәрізді тастарды тұрғызып, ірі-ірі алып тастарды тұрғызып, төбесін жауып, осындай құрылыс ретінде тұрғызған. Бұлар көбіне бұл табыну орындары ретінде қызметін атқарған. Яғни сіздер білесіздер, ежелгі адамдар өздерінің өмір сүруінде табиғат құбылыстарына құрбан шалды, табынды, осындай құрылыстарға барып, әдейі осындай халықтардың дәстүрлерін жүргізген. Кромлехтің екінші да түрі бар, мысалы мінекей үлкен-үлкен тастарды төбесін жаппай ақ тік қою арқылы да салынған құрылыстар кешені. Жаңағы айтып отырған дольмендер, менгірлер барлығы сол елдің, сол тайпаның белгілі бір тұрмысын бейнелейді. Яғни олардың құрбан шалу ғұрыптарын көрсетіп отыр. Сол сияқты Мысырда, Үндістанда, Қытайда да көне сәулет ескерткіштері тұрғызылғаны белгілі. Мысалы Месопотамияны алайық. Месопотамияның өзінде біз заманымыздан бұрын 5-ші мыңжылдық және 1300-ші жылдар аралығын қамтитын каналдар, су қоймалары, акведуктар, көпірлер және бекіністер қалды. Мына жерде акведук деп отырғанымыз бұл су ағарлар, яғни көшенің бойындағы мысалға көпірлер болсын, тағы да су ағарлар бекіністердің іргесінен осындай су ағарлар тұрғызған. Одан кейін Мысырды бастан білесіздер, ежелгі мәдениет ошағындағы пирамиданың өзі, иә, біздің заманымыздан бұрын 2700-ші жылдар 2700-ші жылдар ұштатын пирамидаларды ерекше атап өтуге болады. Қазір сіздерге көрсетейін, мен оны білесіздер ғой, сіздер өткеніңіз бұл пәнді да пәннен өткеніңіздер. Хатсеопс пирамидасының өзі қандай ірі құрылыс, қандай ерекше бір архитектуралық есеппен тұрғызылған және қаншама адамдардың күшін қажет еткен алып құрылыс екенін білесіз. Одан кейін Афина Акрополі деген бар. Яғни бұл да бекінісі, билік, билеушінің орналасқан орны,
Яғни қаланың биік жеріне Афина Акрополя тұрғызылды. Бұл туралы сіздерде де мәлімет бар. Одан кейін келесі өнер мәдениет ошағы Римді алып алайық. Ежелгі Рим. Ежелгі Римнің өзінде пантеондарға, яғни құдайларға арналған орнатылған ғимараттар салынды. Жалпы Римнің сәулет өнерін өзі үш кезеңге бөліп қарастырады екенбіз. Патшалық дәуір, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 8-6 ғасырлар, одан кейін республикалық кезеңі, біздің заманымыздан бұрынғы 5-1 ғасырлар, одан кейін императорлық дәуір, яғни біздің заманымыздың бірінші, біздің заманымыздың 5-ші ғасыр екен. Біздің заманымыздан бұрынғы бірімен, біздің заманымыздың 5-ші ғасыры. Жаңа айтқан пантеондар, оның өзі де үлкен ғимарат ретінде тұрғызылды. Мысалға бір ғана пантеонды мысалға келтіріп қойдым. Аполлодор Дамаскийдің мұнда 118 және 125 жыл салынған осындай ғимараты, диаметрі 43 метр, кірпіш араласқан бетон қабырға алтын түсті сарғылт мәрмермен қапталған биіктігін айтып отырмын да. Одан кейін мінекей диаметрі 9 метрден 9 метрді кесіктен түсіп тұратын жарық одан түсіп тұрды. Одан кейін мысалы қазір көрсетейін сізге пантеондардың, Рим пантеонының мінекей суреті. Үлкен алып құрылыс. Келесі осы европалықтардың ішіндегі Римдегі ең үлкен жаңағы құрылыс бұл Колизей амфитеатрының жүректері. Колизейді оны суретін көрсетпедім. Колизей сіздерге таныс. Сол кездің өзінде 80 000 адам сиятын үлкен Колизейді тұрғыза алуы бұл да сол кездегі бейнелеу өнерінің дамығандығын көрсетеді. Одан кейін орта ғасырларда Европадағы архитектураны айтатын болсақ, әуелі білесіздер христиан дінінің таралуы, христиан дінінің таралуымен бірге көптеген христиандық шіркеулер, храмдар, монастырлар тұрғызылды. Одан кейінгі қайта өрлеу дәуіріндегі сурет бейнелеу өнеріне байланысты жаңағы храмдардың ішіндегі бейнелеу әшекейлеу жүргізілді ғой, ол құрылыстар әрмен қарай дамытылды. Сосын 18-19 ғасырға қарай бірнеше стильдегі архитектураның дамығандығымызды айта аламыз. Олардың қатарында романдық стиль, готика, ренессанс, барокко, классицизм деп ерекше атап өтуге болады. Мінекей жаңағы мына суретте сіздерге беріп отырған. Енді жалпы бұл дүниежүзі бойынша мен қысқаша айтып өттім архитектураның дамуы. Қазіргі кездегі әрине дүниежүзі бойынша шетелдік архитектуралардың өзінің әсемдігімен ерекшеленеді. Әр ғасырдың, әр дәуірдің өзінің ерекшеліктері болды. Енді Қазақстан бойынша айтатын болсақ, Қазақстан жерінде де ең алғашқы ескерткіштер олар сол көне соңғы палеолиттегі жаңағы адамдардың қоныстарынан бастаймыз. Одан кейін неолит тұрақтарын айтамыз. Одан кейін ботай мәдениетін ерекше айтуға болады. Ботай мәдениеті біз неолит деп айтамыз, иә. Сол неолит дәуіріндегі мынау қоныстар, сол қоныстардың жанынан табылған қаншама жерлеу орындары. Міне осының барлығы да үлкен бір ерекше бейнелеу өнерінің құрылысы болып саналады. Одан кейін Беғазы Дәндібай қола дәуіріне қарай. Беғазы Дәндібай мәдениетінің де ерекше белгісі үлкен жерлеу орындар және жерлеу орындар тас қоршаулармен қоршалуы, алып тастармен қоршалуы. Бұл өзіне тән бір ерекшелігі. Келесі осы қола дәуіріне тағы да біз жатқызамыз. Таңбалы тастағы, бұл енді жартастағы сурет болғанмен, оны да бейнелер кездесті. Бейнелеу өнерінің дамығандығын біз айта аламыз. Таңбалы тастағы суреттер. Келесі ірі дәуір, бұл бізде темір дәуірі. Темір дәуірінде, мысалы, бес шатыр патша қорғандары дейміз. Бес шатыр патша қорғандары, яғни сақ патшаларына арналған қорғандарды ерекше атап өтеміз. Мынау қазіргі кейпі, яғни осылай қазір олардың бәрі шөп басып келмен есен болып кетті, бірақ ол кезінде үлкен болып кәдімгі патша қорғандар деп атауға ие болғандай алып қоныстар болған. Мысалға мынаның өзін қараңыз, мынау берел қорғаны, иә, алдарыңызда тұр, қаншама тереңдікте жатыр. Яғни бұның соның өзі кезінде осындай бір ерекше құрылыспен салған. Және бір айтып кету керек, бұл кезде мынау түлкі қорғаннан да, есік қорғаннан да, берел қорғаннан да табылған мәйіттерде
мумика, мумиялаватсының келгендігі сақтады сонау заманда, яғни мәйіттер түйеге көмілген жоқылардың сақталуы соны дәлелді. Сол кездің өмір тынысын дәлелді. Және сол желі өмірге қойған мысалы мал сектері, оны құрбандыққа салуы, салғандығын көрсетеді сол малдарды. Өлген адаммен бірге, өлген ханзада немесе патшаға құрбандық ретінде жаңағы малдардың берілгенін көрсетеді. Алдыңғы қоса салу иә мал сектерін салу деп соған дәлел. Сонымен қатар енді ерте темір дәуірін біз археологиядан да өздеріңіз қарастырдыңыздар. Олардың жаңағы мысалға шығыс Қазақстанда көбіне құрылысқа нені пайдаланды, ағашты жиі пайдаланды дейміз иә, ағаштың діндерін екіге бөліп соның арасынан ағаштан жаңағы саркофаг жасады, жерлейтін қабір жасады. Соның арасына мәйітті қойды. Бұл ағаш жиі кездесетін аудандарда мысалға. Сол сияқты сол мысалға сабрамат ескерткіштерінде ағаштарды аз пайдалану. Бұл енді сол жердің табиғи климаттық географиялық жағдайына байланысты жерде орнығысындай ерекшеліктер болған. Одан кейін енді жерлеу орындарындағы әртүрлі деңгейде сақорғандарындағы әртүрлі жаңағы жерлеу заттарының кездесуі да бұлардың әлеуметтік жағдайының әртүрлі екендігін көрсетеді. Сонда бұл алып құрылыстар ерте замандағы патша қорғандар, патшаны жерлеген, ханзаданы жерлеген жерлеу орындары сол қоғамның әлеуметтік тұрмысы туралы деген мәлімет береді. Және өнерінің қаншалықты деңгейін дамығандығында тағы да дәлелдейді. Алтындардың болуы, сақ жауынгерлері, сақ қорғандарынан алтын кен табуының өзі бізге сол кездегі металды сақтардың кеңінен игергендігі және алтынды кеңірек қолданғандығын көрсетеді иә. Сіздер білесіздер ғой, Есік қорғанынан қаншама алтындар шықты. Жаңағы алтын адамның киімінің өзі қаншама алтындар табылды, 4000-ға жуық алтын жапсар ма деді. Сол сияқты түрлі жануар бейнесіндегі алтындар, берел қорғанындағы да осындай алтын жасалған бұйымдар металдың оның ішінде алтынды өндірудің жоғарғы дамығандығын, яғни өндірістің соншалықты қаншалықты деңгейі болғандығын көрсетеді. Келесі бір үлкен кезең бұл орта ғасырлар кезеңі. Орта ғасырлар кезеңіндегі ескерткіштердің қатарында мінекей Сараман қосы мұнарасы, Бегі ана мұнарасы Қызылорда маңында табылған, Бабажар қатын кесенесі мынау Таразда, Қарахан күмбесі Тараз, яғни Жамбылда, иә, Айша бибі дейміз, Жұбан ана күмбесі жазылған жерінде, Тараздағы моншалар, Қарағанды облысында аяқ қамыр күмбесі сияқты бұл сол 11-12 ғасыр ашылатын кесенелерді ескерткіштерді айта аламыз. Жаңа айтып кеткенімдей Сараман қоса мұнарасы, Бегім ана кесенесі Қызылорда территориясында жеті кірпіштен өрілген мына кесенеде екеуінде де. Одан кейін Қарахан кесенесі, бұның тарихи жағдайында білесіздер, Айша бибіге ғашық болған иә, бұл өз сол белі сол кездегі хан болған Қарахан, басқарушы болған. Осы екеуінің ғашықтық аңыздарын тағы да білесіздер, енді айтпай ақ қояйын, қазір уақытты алып. Осы Қарахан кесенесінің түрі болған кесене және Қараханның осы кезінде өзінің ғашығы Айша бибіге тұрған кесенесі де білесіздер. 11-12 ғасыр ол да Таразда. Одан кейін Бабажа Хатун деген бар иә, оны білесіздер. Бабажа Хатун кесенесі осы Айша бибінің яғни күтушісі Бабажа Хатынға арналған деп айтылады. Ол да осы Айша бибі кесенесінің жақын жерде орналасқан. Себебі мынау Айша бибіге сыйы берілген сондай күтушінің Айша бибіні жылан шағып отыргеннен де соны осы жаңағы тұрғызады ол кесенені. Сол кезде сол кесенені қарап күтіп өмірінің соңына дейін Айша бибіні күтіп жүрген кесенесіне өзін қарады деп сондай берілгендігі үшін деп Бабажа Хатынға да тұрғызады. Міне осының барлығы тарих, сол өлкенің тарихы, әлеуметтік құрылысы, құрылымы. Одан кейін мына Жошы хан кесенесін білесіздер, орта ғасырда үлкен сәулетке салынған, күмбез етіп салынған ескерткіштің бірі саналады. Енді келесі мәселе мынау батыс қазақстандағы ескерткіштер деп отырмын. Батыс қазақстан ескерткіштерінің жалпы хронологиясы бойынша үш негізгі кезеңге жатқызамыз. Бірінші мынау орта ғасырлық оғыз қыпшақ кезеңі ескерткіштері Топан ата, Сұтлан ата, Шақпақ ата, Қараман ата, Балғасын иә. Одан кейін орта ғасырлық кезең ескерткіштері
кейін орта ғасырлық және жаңа дәуір ескерткіштерді осылай бөлеміз. Сосын өздерің кестер, мынау Маңғыстауда көбіне аталарға арналған ескерткіштер. Масат ата, Кентті ат, Кентті баба, Сисем ата, Батпай ата, Бекет ата деген сияқты ескерткіштерді білесіз. Жаңа дәуірде де 18-19 ғасырдың ескерткіштері. Оларды да ерекше атауға болады. Батпай ата кесенесіне өзімен келгендер, бізде мынау қай жақта орналасқан ескерткіштер, Қобда ауданында орналасқан. Одан кейін Дәуімшар, Тайлан, Дәулет, Дәуіт ата, Сейіт бабай деген сияқты тұлғаларға арналған кесенелер кетіп жатыр. Географиялық орналасу бойынша Батыс Қазақстан ескерткіштері, Маңғыстау ескерткіштері, Үстірт ескерткіштері, Доңыстау, Жембой ескерткіштері, Атырау ескерткіштеріне, Қобда ескерткіштері және Арал өңірі ескерткіштері деп бөлінеді. Жаңағы міне төменде келтіріліп тұр, бұл сол осы батыс ескерткішіндегі Батыс Қазақстандағы ірі ескерткіштер. Қобыланды батыр кесенесі, хан моласы, Әбілқайыр ханға арналған ескерткіш, Бекет ата жерасты мешіті жаңа айтқан және Қараман ата 13-ші ғасыр. Одан кейін Абат байтақтығы ерекше атап өтуге болады. Енді мына жерде жаңағы палеолит, кейінгі палеолит дәуірінің ескерткіштері беріліп тұр. Бас жағында айтылатын мәселеге қатысты Тамды, Бөрібас, қола дәуірі, Түскен кесенесі, осы үшеуді қарайсыз. Енді жалпы сәулет өнерінің өлкетанудағы рөлін білетін болсақ, сонымен ол сәулет өнері ескерткіштері сол осы оны жасаған қоғамның өмір туралы бізге негізгі ақпарат болып табылады. Өнердің, құрылыстың, техниканың қаншалықты дамығандығын көрсетеді бұл ескерткіште. Сол дәуірдің өнерінің құрылыс техникасының дамығандығын. Сол сияқты дәуірдің эстетикалық нормаларын бейнелейді бізге. Қаншалықты бейнеленді, яғни эстетикалық нормасы, иә? Ол түсінікті дегенмен. Және сонымен қатар архитектура балалар сол заманның, сол мемлекеттің, сол қоғамның идеологиясы көрсетеді. Жаңа қарасаңыздар, мысалға мен айттым, бір кездері христиандық храмдар көбейді. Бір кездері, мысалға ислам, мұсылман дінінің таралуына байланысты мұсылмандық мешіттер көбейді. Осының бары сол қоғамның идеологиясы ғой, соны бейнелейді. Одан кейін бұл архитектуралық ескерткіштер бейнелеу өнері ғылыми техникалық мүмкіншіліктің қаншалықты дәрежесін көрсетеді. Дамыған. Және сонымен қатар мәдени қарым қатынас туралы білеміз. Ол өнері құрылыс өнерінің ұйымдастырылуы мен деңгейі туралы да бізге мол түсінік береді. Сонымен қорытындылай келе айтарымыз, құрметті студенттер, жалпы даму тарихы архитектураның мынадай басты кезеңдерін өтті. Мен осы алғашқы адамдар дәуірінде болдым. Олар үңгірлерді тау құрылыстарын баспана ретінде пайдаланып, кейін пана сезімі жетілгеннен кейін оны қолмен жауып, тағы да басқа қорғаныш, көтеніш ретінде жасай алды. Одан кейінгі темір дәуіріндегі, қола дәуіріндегі жерлеу орындарының дамуы жетілуіне орай түрлі құрылыстардың бой көтеруі, патшаларға арналған жерлеу орындарының тұрғызылуы, тұрғын жайларының кеңеюі, міне бұл да келесі кезең болып саналады. Одан кейін орта ғасыр. Орта ғасырда бейнеленген жоғары эстетикалық талғам деп салынған түрлі архитектуралық ескерткіштер бой көтерді. Оны мен жаңа санамалап айтып бердім. Одан кейін мынау шаруашылыққа байланысты, одан кейін жаңағы тұрмысына байланысты да ескерткіш түрлері архитектуралық құрылыстарда соның ыңғайына қарай салынған. Мысалға айтып кету керек, үйтас деген ескерткіштер болған екен. Яғни киіз үйге ұқсас үй етіп салынған орта ғасырлардағы ескерткіштер. Бұл да бір ерекшелікті жер алады Қазақстанда. Одан кейін келесі замандарда жаңағы түрлі діндердің таралуына байланысты мен айтып отырмын, архитектуралық бейнесінде жаңа көріністер, жаңа сипаттар пайда болды, иә? Мешіттердің түрі, храмдардың түрі мысалға қалыптасты. Одан кейін кесенелер, жеке адамдарға арналған кесенелердің тұрғызылуы. Одан кейін келесі қазіргі дәуірде архитектура енді қалалар тұрғызылды, бекіністер тұрғызылды, одан кейін ол қалаларға айналды. Қалалардағы түрлі архитектуралық жаңағы ескерткіштер тұрғызылды және ол қазіргі кезеңде тіпті жоғарғы қарқынмен архитектура өнері дамуда. Міне осылардың барлығы қай кезеңде тұрса да тұрғызылса да архитектура және өнер ескерткіштері бізге өткеннің тарихын, мәдениетін, идеологиясын, таным сенімі туралы мол ақпарат береді екен.
Осымен дәрісім аяқталды. Неке алдарыңызда енді осы дәрістер бойынша сұрақтар беріп тұр. Архитектура ұғымы нені білдіреді? Негізі бойынша алғашқы архитектура құрылыстарға нелер жатады? Олар қандай қызмет атқарған? Сақтар дәуірінің архитектуралық ескерткіштерін тән белгілерді атаңыз. Орта ғасырда Еуропадағы сәулеткер стильдерді анықтаңыз. Батыс қазақстандағы сәулеткерлер мен өнер ескерткіштерін сипаттаңыз. Тәуелсіз кезеңдегі архитектураның даму бағыттары қандай? Және архитектуралық деректердің тарихи өлкетанудағы маңызы қандай деген сұрақтар тұр. Осыны келесі дәрістің соңында жауап беретін боласыз. Және ең соңында неке әдебиет пәнінің беріп отырғанда қарайсыздар. Жақсы, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.